Жақсы екен мерге қауіп соққа және қазір болмайтын жерден гол жіберіп алды. Ну, очень простая комбинация. Вот мяча в игру из-за боковой линии. Скидка. Можно обыгрывать и можно находить ключики к ее обороне. Падение. И что? Начинает он очередную атаку своей команды. Через правый фланг она разгоняется. Очень много здесь свободного пространства у Хайрата. Что здесь будет? А здесь Покатило поручает. Еще один удар. Еще один отскок. И что? Ну, просто чудом. Жоп-жоп. Доптан айрылды. Өкіншке қарай. Ал чехтар қалай алдайды, қараңыздар. Оп-оңай. Алдап кетіп жатып адам. Қорғаныста адам. Алаңның қай бөлігін алып қарасаңыздар да Хайрат қарсыласына есе жіберіп жатыр. Қайталап көрек, керемет соққы расында да. Бұл жерде Покатиловты еш кінәлай алмайсыз. Өйткені соққы керемет болды. Дәл сол тоғыздыққа ұшқан болатын доп. Қалай кінәртасы енді. Мінез таныту керек. Исаев допқа таласты. Ал қазір есе ола. Еппен пас күтуде. Несеола, Уэзе, Уэзе сохнет. Пошел, видимо, Исламхан будет выполнять подачу. Нет, не стал подавать. Филиппе, удар. Ну... Хайрат Курган с Думут Газа. Пекала Шабуга, Шабуга. Ганем Кудук, Харвар, Кудук, Бар, Айвалан, Кудук, Рутис. Айвалан, пас, Исламбек, Хуакер, Вот, Жене, Гол! Және сигма ойыншылар уақыт созуға тырысуда қазір дәрігерлер шыққан көріп отырмыз алдынау қайталау сәті Еппель. Бұл голдың авторы атанып отыр. Сол маңда Исламбек қуатта болған деді. Бірақ айтылап көрейік. Голды соққан Еппель. Шестой мяч для Еппеля. Оп, сақтап қалды Қайрат ойыншылары. Міне, қазір өте тамаша. Исаев соққы жасау керек еді ғой. Міне мүмкіндік. Қабат деген ай. Тағы бір тамаша сәт еді. Алыстан соққы. Ну почему так с первых минут Хайрат не играл? Вот что хочется спросить. Сигма ведь нервную систему. Филиппе, это вторая желтая карточка. Очень просто разыграли мяч гости и Покатилов. Қақпашымен бетпе-бет шығу мүмкін және пас. Қақпа бағат. Исаев поднимает голову, убирает мяч под правую, пошел в обыгрыш. И это будет карточка. И как бы не красная. Красная карточка, Исаев.